ötken kasırlardan bastasak, Kazak halkı nandı astın atası dep sanagan, nandı öte kadirlegen. Biz Kazak halkın kançalıktı, köşpendi halk desek de, ansız künü bolmagan halk. Sebebi Kazak dalasının, Kazak yerinin, Kazak elinin oñtüstügindegi sırdın boyundagı elin barlığı da oturuşu bolgan egin şarbaşlarmen aynalısın. Mal bağıp jürgen Kazak kıska karay sol sırdın boyuna gelip, nemese Jetsuğa gelip, egin egetin oturuşu Kazaktar menen sauda sattık jasasıp, her uaktta özünün kıstaularına sol elderden biday satıp alıp barıp, nan jasap, son paydalanğan. Sonduktan da biz egin şarbaşlar nemese nan Kazak talasında keyin Sovet hükümeti keldi degen tüsünükten aulaq bolganımız durus. Ol kezlerde jer tabiqat öte tıñ, tabiqat sonu bolatın jäne kazırgıdey tehnika jok. Kazaktar ketpe menen jer öñdöp, kürek menen jer öñdöp, nemese at soqa menen ögüs jegip, ağaç tistär menen jer öñdöp, sonu menen dän sevip, astık orup, mol önüm alıp oturgan. Ärine onu жаңағы судың бойында отырған халықтар айырбасқа салған саудаға жүргізген қазақ даласында әрине мал көп болды өте бірақ сол малмен бірге егін шаруашылығы да дамыған болатын және ол егін шаруашылығын әр өңір өзінің табиғат ерекшеліктеріне байланысты өздерінің сұрыптарын шығарып отырған көп өнім беретін сұрыптар болған жалғыз бидай емес ол кезде арпа да егілген сұлы да егілген тары да егілген жүгері де егілген. Қазіргі кездегі астық дақылдарының қанша түрі бар, соның бәрі Қазақ даласында өсірілген. Малшы Қазақ астық әкелу үшін жөнелткен керуендерін бір замандарда ақшомшы деп атайды екен. Ақшомшы деген сөз малдарын мысалы оңтүстікке айдап барып, астыққа айырбастап, соны түйеге артып, қап-қап бидайды түйеге артып, немесе қыстың күні болса шанаға салып, арқаға, мысалы сырдың бойынан сарыарқаға алып барған, сырдың бойынан Семей өңіріне, Жетісудан Семей өңіріне алып барған деген сияқты ғой. Сол ақшомшы деген керуенді қазақтар, елде қалған қазақтар өте бір сондай қуанышпенен күткен. Олардың келгені қазақтар үшін мереке болған, себебі олар азық алып келді, астық алып келді. Ал ол астықты әркім үйінде тас диірмендеріне тартып, ұн жасап, нан пісіріп, солай өмір сүрген болатын. Енді бұндай оқиғаларды, суреттердің бәрін Абай жолын оқыған адамдар жақсы біледі деп ойлаймын. Өйткені Абай жолында өргедей деп аталған жатақ Дәркембай деген кісі бар. Образ керемет. Міне сол кісі елдің бәрі жаздың күні жайлауға шығып кеткенде қыстауда қалып, сол жерде жер өңдеп, астық егіп, ана басқа қазақтар жайлаудан келгенше астықтарын дайындап отырған. Абай жолында бәрі керемет жақсы жазылған. Міне сол. Бірақ бұл жердегі әңгіме бәрі ат соқа, кетпен, күрекпен ғана істелген. Бидайды қолырықпен орып алған. Ол қолырықпен орған бидайларды баулап, қырманға салған. Қырманға салған кезде тұлып тас дейтін болған. Сол тұлып тастарды атқа шегіп алып, бидайды жаңағы жайып тастап, сабағымен, сабаныменен жайып тастап, сол атпен бастырып, бидайын сабаннан ажыратып алған. Содан кейін оның жаңағы сабанын ашамен іріктеп алып тастайды да, жерге түскен бидайды, бидай ауыр ғой салмағы, ол жерге түседі, бір жерге түседі. Оның ішінде қоспалар бар, топан, ұсақ түйек, шөптің дәндері болады. Соны жел тұрған кезде ағаш күректермен аспанға лақтырып, бидайды тазалап алған. Бұл қазақтың енді сондай бір шаруақорлығын көрсететін тірлікті. Содан кейін ол кездерде қазақ даласында су диірмендер істеп тұрған. Су диірмендерге апарып, бидайларын тартып, ұн жасайды. Міне сөйтіп 20-шы ғасырға да қазақ іліккен ғой. Мен енді өзімнің әкемнің аузынан естіген әңгімелерім 30-шы жылдары менің әкем осы коллективизация кезінде Жетісуда Матай деген әртел құрылып, сол әртелдің қоймашысы болған екен. Сонда күнде ертеңгісін
жаңа қоймаға келсем дейді, ашаршылық жылдарында тізіліп отырған аштарды көруші едім дейді. Сонда Айдынбай, бізді өлтірмейін демесең, бізге бір талғажау ететін бір нәрсе берсеңші дегенде, менің әкем жанды ашып, қойманың кілтін, құлпысын ашып, бір шелек бидай алып шығып, әр қайсына бір-бір қосу ұстан беріп шығады екен. Ал енді риза болыңдар, кетіңдер, бұл өкіметтікі, егер біреу көріп қойса, мені жазалайды, жазаға тартады деп шығарып салып отырады екен. Келесі күні ертеңіне келсе, тағы сондай тізіліп отырған аштар. Бұл жерде енді айтайын деп отырғаным, нанның қадірі. Бір уыс бидай болса да талғажау ететін, жанын сақтап қалатын, тірі қалуға себепші болатын астық. Астықтың құдіретін айтайын деп тұрмын. Содан совет үкіметі орнап, коллективизация деген келді, коллективизация деген ұжымдастыру ғой. Мен ұжымдастыру басталғаннан кейін жаппай егінеге бастады. Аздап-аздап техника дами бастады. Бүкіл қазақтың даласын егін шаруашылығы деп тың жерлерін бәрін қопарып тастады да. Әрине, өте мол миллиард пұттаған астықтар беріп жатты. Бірақ оның келешегі қазақ даласын бәрін тоздырып жіберді. Тың көтеру деп бір тоздырды. Мемлекетке жоспар бересін деп бір тоздырды. Жоспар орындау үшін сен көп мөлшерде жерді айдап тастауың керек. Көп мөлшерде айдап тастаған жерін бәрі тозып, тың айтылған жоқ ол кезде ешқандай. Соның енді зардаптарын көріп жүрміз ғой қазір. Бірақ қазір ғылым дамыды, жер тыңайтатын тыңайтқыштар бар, техника дамыды, технология дамыды. Қазақ даласында астық шаруашылығы өте кереметтей дамыды. Астық институттары жұмыс жасап жатты, ғылыми зерттеу институттары. Мысалы, Ақмола Көкшетауда, мен жаңылмасам Көкшетауда, академик Бараев атындағы астық тәжірибе институты бар. Сол жерде астықтың көптеген сұрыптарын шығарады, сол сұрыптарды бүкіл республикаға таратады. Әрбір жердің, әрбір мекеннің өзінің табиғатына байланысты сұрыптар шығарып отырады. Бір жердің климаты жұмсақ болады, бір жерде климат суық болады, соның бәріне тезімді тұқымдар керек болып жатыр қазір. Мінекей, астық шаруашылығы біз Қазақстанда Құдайға тәубе деп айтамыз. Дүниежүзі бойынша ең алдыңғы қатарда тұрған мемлекетпіз. Анау Канаданы алмағанда, Американы алмағанда, Ресейді алмағанда, өйткені олардың жерлері де біздің жерден әлдеқайда кең, және технологиялары да, техникалары да оларда дамып кеткен. Сонда да болса, біз сол алып мемлекеттерден қалыспай, астық мемлекеті деген атаққа ие болып отырмыз.